Алла Қызылорда облысы Шиелі кентінің жеті балалы тұрғыны Жұлдызай Орынбаева өте қиын жағдайда өмір сүріп жатыр. Сегізінші баласына аяғы ауыр келіншектің сабаннан тұрғызылған үйі құлағалы тұр. Жары да жұмыссыз, аудан басшылығы оларды жұмыспен қамтуға да баспанамен көмектесуге де құлықсыздық танытып отырған көрінеді. Ауылдың әкіміне неден ешқандай көмек көрген емеспіз. Былай жағдайларын қалай деп келіп, бір сұраған емес, в общем. Қыста суытып, күнде суытып келатыр, қыста не жағамыз, не қоямыз әлі білмейміз. Бұл қай күн астында қалып қоятымыз, Құдай білсін, бала шағамызбен. Уже алды құлап атыр, кіре берсе аузының өзі. Орынбаевтардың бұл үйде өмір сүріп жатқанына 8 жыл болған. Үй деген аты ғана, қамыс пен балшықтан тұрғызылған тарлашықтың өзін 3000 теңге төлеп жалдап тұрады. Жеті баланың 5-еуі мектепте оқиды, қалған 2-еуі үйде. Балабақшаға орналастыруға мүмкіндіктері жоқ. Тіпті күміс алқа мен алтын алқаға да құжат өткізе алмай отырмыз дейді. Өйткені заңгерлерге барып куәландыратын ақшасы жоқ. Күйеуім де жұмыссыз. Ол да әйтер қолдан келген, қолына не түседі, сол жұмысты істей береді ол да. Негізі мамандығы шопыр. Бірақ шопырлыққа кірісек десек оған ақша керек. Пәленбаймын, ставка сұрайды. Өзіміз күнімізді әрең көріп отырық. Бірде аш, бірде тоқ отбасы жағарға отын таба алмай отыр. Күн суытса, үйдің шаңырап, балалар қайта-қайта ауырып қала береді дейді анасы. Ал Орынбаевтар отбасындағы оқушылар үшін сабаққа бару мұң. Бізге үлкен үй керек. Кластағылар жаман үйде тұрасын деп мазақтайды. Сол үшін бізге үлкен тан керек. Ал Шиелі ауылының атқамінерлері қолдан келер көмек, тек жөндеу жұмыстарын жүргізіп беру дейді. Алдағы уақытта оқушыларды тұрғын үй кезегіне тұрғызамыз. Баспана жоқ, көп балалы отбасы есінде. Бүгін үй салып бере алмаймыз ол. Ремонтына, жаңа жөндеу жұмыстарына, отын суына көмектесеміз. Шенеуніктердің құлақ алдырған үйді жөндеп береміз дегені таң қалдырады дейді Орынбаевтар. Шындығында тиіп кетсең шашылып қалған тұрған үй бұзуға ғана жарайды. Ал пәтер кезегіне тұрғызуға көп күш керек емес. Қорғансыздың күйін кешкен отбасының ендігі үміті демеушілерде. Гүлназ Бейсен, Бақытжан Бегімбай, Информбюро, 31 арна, Қызылорда.